Көктем мезгілінде өзен көлдерге қармақ ауларын асыртын тастайтын балықшыларды тыю мүмкін болмай тұр. Бұл табиғат қорғаушыларын алаңдатып отыр. Себебі Арал теңізіне жасалған бір реттік рейттің өзінде 60 шақты браконьер ұсталған. Заңсыз балық аулаушылар сапасыз тор пайдаланғандықтан арзан қол ау балықты жарақаттап, су асты ауруларын тудырады екен. Мамандар балық аулауға қатаң тыйым салынғандығын талай рет ескертсе де, браконьерлер әдетінен қайтпай отыр. Сыр өңіріндегі 196 су айдыны қатаң бақылауға алынған. Дегенмен қызылордалық табиғат қорғаушылары жыл басынан бері 189 заң бұзушылықты анықтап, 1,5 миллион теңге айыппұл өндірген. Былтыр 128 құқық бұзушылық анықталса, мына нерест олдырықтың кезінде қазір 60 құқық бұзушылық анықталып отыр. Құқық бұзушылардан 59 ау, 1723 килограмм балық сот шешімімен тәркіленді. 5 тоннаға жуық тұрмыс қалдықтары көлдерден тазартылды. Көл аумағында, көл ішіндегі аулар барлығы тазартылды.